Сәтсіз сауда жаса, базарда ақыңызды ала алмай жүрсіз, немесе сөзіңіз өтпейді. Мұндай кезде әр базарда, бутиктер мен сауда орындарда орналасатын тұтынушы бұрышы өкіліне жүгіне аласыз. Енді тұтынушы құқын қорғауда қаламыздағы 6 бірдей қоғамдық бірлестік мамандарын тарту қолға алынуда. Одан өзге е-тұтынушы платформасы жұмыс жасайды. Егер құқығын бұзылды деп санасаңыз, әр нысанда QR-код түрінде орналасқан айқындаушты сканерлейсіз де шағымыңызды жолдайсыз. Қаладағы сауда орталықтарында, бутиктер мен базарларда сатушы мен тұтынушы арасында мәселе туындағанда қоғамдық бірлестік өкілдері дер кезінде оны реттеуге ықпал етеді, оны сотқа дейін жеткізбей, өзара шешуге көмектеседі. Қажет болған жағдайда сатушыға қандай заң тараптарын бұзғандығын жөнінде түсіндіреді. Болмаса тұтынушының да жағдайын тыңдап, қандай кезде қайта қайтарып алуға болмайтынын да жеткізіп, оң шешілуі үшін жұмыс жасайды. 2021 жылы департаментке 150-ден астам тұтынушылар тарапынан шағымдар келіп түскен, бұл өткен жылмен салыстырғанда 65%-ға артық. Олардың дені бөлшек, сауда, көлік қызметтері, интернет саудасына қатысты. Соңғы жылдары интернет қызметтің күшеюіне байланысты шағымдар саны артқан. Каспи кредит арқылы өзіне аяқ киім алған. Алайда товар тұтынушыға келген кезде аяқ киім мөлшері өзіне сай еместігін байқайды. Өз тарапынан тұтынушы саудагерге хабарласып, саудагер арызды нені қайтарып алуға, товарды қайтарып алуға мүлдем бас тартады. Сол себепті департаментке хабарласқаннан кейін біз Подиум Плаза дүкенінің саудагер басшыларымен хабарласып, оларға түсіндірме жұмыстарын жүргіздік. Саудагердің міндеті және тұтынушының құқығы туралы, және де осы тұрғыда товар обратно өзіне қайтып келгеннен кейін кредитті, несиені жойып, 100% ақшалай қаражат қайтарылуына кепілдік хатын алдырды. Департамент мамандары мұндай келеңсіз жағдайлар сатушы мен тұтынушы өз құқын білгендіктен орын алуда дейді. Сондықтан өзгеге ақымды жібермеймін десеңіз, келесіздей ақпарды біле жүріңіз. Ішкиім, дәрі-дәрмек, жан жануарлар мен өлшеммен сатылатын тұрмыстық кейзаттар ауыстыруға жатпайды. Десе де міндетті түрде сатушыдан түбірдек талап етін. Обмен возврат жасауға болады, если чек болатын болса. Соны білу керек, және де 14 күн ішінде қайтарылады. Соны білу керек. Тағы да 6 түрлі непродовольственные товары, которые обмену возврату не подлежат, соны білу керек тұтынушы. Махаббат Абдешева, Владимир Соколов, Нұрлан Бексаидов, Нар-Ньюс.